тарихта. Қуаныш, қорқыныш, қобалжу. Осыған дейін мыңды жылатқан, мыңды құлатқан тестілеу биыл 13-ші жыл қатарынан басталды. Осыған орай тестілеу пункттерінің бірі Оңтүстік Қазақстан фармацевтикалық академиясына таңғы сағат 8-ден ағылған адам көп. Тәртіп сақшылары, өрт сөндірушілер де өз орнында. Ал мектеп бітірушілер жылдағыдай аудиторияларға қатаң тәртіппен жіберілді. Олардың бойында қуанышқа қарағанда қорқыныш басым. Мұны жасырмайды. Қорқып отырмын. Шыны керек, себебі алтын белгі болғандықтан көптеген адамдар, мектебім, отбасы маған үміт артып отыр. Ол үміт ақтау үшін ақтау керек, сондықтан мен сәл қобалжып отырмын. Бір екі сәттен кейін біздің өміріміздегі ең бір алғашқы асудан өткелі отырмыз. ЕНТ-нің Құдай қаласа барлығына 140 балл жинауларын тілеймін. Өздері армандап отырған оқу орындарына түсіп, болашақта жақсы маман иегері болуына тілектеспін. Түлектердің қобалжуына себеп бар, өйткені биылғы бітірушілер жаңа форматтағы тестілеуді алғаш рет тапсырып отыр. Оған 5 пән Қазақстан тарихы, математикалық сауаттылық, оқу сауаттылығы және таңдалған мамандыққа сәйкес 2 бейінді пән бойынша сынақ тапсырды. 20 тест тапсырмасы бойынша түлек максималды 140 балл алуы мүмкін. Ал берілген 3 сағат 50 минут балаларын қолдауға келген ата-ана үшін өтпей қалғаны рас. Оларды уайымға салған күннің ыстығы емес. Бүгін бәріміз қобалжып жатырмыз, балапандарымыз да қобалжып жатыр, өзіміз де қобалжып жатырмыз. Енді бір Аллаға үміттенеміз, шым қаламыздың қыздарына, балаларына ақ жол тілеймін. ЕНТ-сі жақсы өтсін, сұрақтары оңай болсын, Алла тағаламыз қолдасын. Ал уақыт аяқталуға жақын қалғанда білім ордасының алдында ине шаншыр орын болмады. Қаптап жүргендер келесі лектің түлектері. Олар тестілеуден шыққан оқушылардан жағдайын емес, тест тапсыру кезіндегі жағдайды сұрап әлек. Міне бұл сынның сағаттары да өте шықты. Өмірінде тағы бір белесті бағындырып шыққан түлектердің көңіл күйлері жаман емес. Десе де қиындықтар да аудиторияда кейбір келеңсіз жағдайлар да орын алды, дейді олар. Қиыншылықтар да бар. Шығармашылық мен тапсырған. Қазақстан тарихтан қиналмам, оқу сауаттылығынан сәл-сәл не алдық, бірақ шүкір жақсы бар. Өзім қысылған жоқпыз, бірақ менімен бірге кірген жас түлектер кейбіреуіне қиын жағдай болып жатты, біреуі ауыр жағдайда болады, талып қалып, не алып ауыр, кейбіреуіне қатты әсер етті бүгінгі. Иә, қиындық болды. Оқу сауаттылығынан соны оқып, оны түсінгенін жазу керек. Көп ауысқанда ақықтан бір 30 сұрақтан берді, әр жақтан 20 сұрақтан. Енді тест нәтижесі кешке жарияланады. Тәртіп бұрынғыдай, апелляциялық арыздар, ұлттық бұрынғай тестілеу нәтижелері жарияланған кейінгі күнгі сағат 13:00-ге дейін қабылданып, бір күнтізбелік күн ішінде қарастырылады. Ал ұлттық бұрынғай тестілеу 26 маусымға дейін жалғасады.